Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы функциялар мен операцияларды қайта жүктеу. Дәрістің мақсаты функциялар мен операцияларды қайта жүктеуді қарастыру. Функция бұл аяқталған әрекетті орындайтын операторлар тобы. Олар программаны жеке блоктарға немесе модульдерге бөліп басқаруға мүмкіндік береді. Бұл программа құрылымын жеңілдетеді. Функцияны қолдану үшін оның қалай жұмыс жасайтынын білу міндетті емес. Тек қалай шақыру керектігін білу жеткілікті. Функция программада тек бір рет қана жазылып, бірнеше рет шақырылуы мүмкін. C++ тілінің негізгі программалық кодын осы функциялар құрайды. Әрбір функцияның прототипі, яғни алдын ала жарияланған функция тақырыбы болуы керек. Тақырыбында функция аты, қайтарылатын нәтиже, типі, сонымен қатар қанша және қандай типті аргументтер берілу керектігі көрсетіледі. C++-те әртүрлі функциялар бірдей атқа ие. Мұндай функциялар жүктелінетін, немесе қайта жүктелінетін деп аталады. Кейбір әдебиеттерде асыра жүктелінетін деп те аударылған, орысша перегружаемые дегенді білдіреді. Функцияларды жүктеудің мақсаты функция өзінің аргументтерінің типінен және санынан тәуелсіз әртүрлі орындалуы керек. Мысалы, бүтін санның модулін жылжымалы нүктері санды векторды есептеу функциясы әртүрлі орындалады. Әжірде мен осы векторды есептеу функциясы үш өлшем арқылы есептеліп тұр. Вектордың ұзындығы есептеледі, яғни үш мәннің түбірасындағы квадраттарының қосындысы арқылы. Мына жерде программада сол келтірілген. Кіріс мәліметтері беріледі, шығу мәліметтері жазылады және енді бұл жерде функция бірнеше рет шақырылған кезде аргументтер арқылы басқарылады. Бұл жерде шақыру аргументтерінің типіне сәйкес бұл ABCL деген функция. Мына жерде мен көріп отырғанымыздай аргументтеріне қатысты шақырады. Бірінші n параметрін қабылдаған кезде, яғни мына үш мән арқылы вектор анықталады. Минус 1 болған кезде бүтін санға қатысты функция шақырылады және минус 1 болғанда дабл типіндегі қайта шақырылады функция. Нәтижесінде мынандай өлшем берілген. Шығу мәліметтеріне және векторға қатысты минус 1 санының модулі 1 және дабл типті болғанда минус 1 нүкте арқылы беріліп тұрған нақты сан болып, оның да модулі 1 болады. Операцияларда осылайша жүктелінеді. Операцияларды жүктеу құрылым анықтаған мәліметтер типтері үшін жүзеге асады. Операция функция сияқты жүктелінеді, ол оператор сөзімен анықталады. Жүктелетін функциялар мен операцияларды құру ережелері бар. Олар төмендегідей. Бірінші, жүктелінетін операциялар үшін үнсіздік бойынша параметрлерді беру мүмкіндігі жоқ. Екінші, функциялар жүктеу үнсіздік бойынша берілген параметрлермен сәйкес келмеуі мүмкін. Мысалы, екі функцияны анықтау мүмкін емес. Мына жерде мен екі түрлі мысалды қарастырып тұрғандай. Бұл жағдайда қай функцияны шақырғанда
оператор орындалатыны түсінік сөз. Жүктелінетін функциялар мен операциялар қайтарылатын мәндердің типтері бойынша ғана ерекшелене алмайды. Мына мысалдан көріп отырғанымыздай, функцияларда осылайша жариялау қате болып табылады. C++ тілі көптеген операциялардың әрекеттерін нақты көрсетілген кластың объектілерімен бірге қолдану кезінде олар бекітілген функцияларын орындайтындай етіп қайта анықтауға мүмкіндік береді. Бұл өзіндік мәліметтер типтерін дәл стандартты мәліметтер типтері сияқты қолдануға жол ашады. Өзіндік операциялардың белгілерін енгізуге болмайды. C++ тілінде төменде көрсетілген операциялардан басқа осы тілде бар барлық операцияларды асыра жүктеуге болады. Яғни мына көрсетіліп қойған операциялардан басқа. Операцияларды асыра жүктеу арнайы түрдегі әдістер көмегімен, яғни функция операциялар арқылы жүзеге асырылады. Және келесі ережелерге бағынады. Бірінші, операцияларды асыра жүктеу кезінде аргументтер саны, операция басымдықтары және стандартты мәлімет типтерінде қолданылатын ассоциация ережелері сақталады. Екінші, стандартты мәлімет типтері үшін операцияларды қайта анықтауға болмайды. Үшінші, функция операциялардың келісім бойынша берілген аргументтері болуы мүмкін емес. Төртінші, функция операциялар мұраланады. Теңдік операциясынан басқасы. Және бесінші, функция операциялардың статик ретіне анықталуы мүмкін емес. Функция операцияны үш тәсілмен анықтауға болады. Ол класс әдісі, немесе кластың достас функциясы, немесе қарапайым функция болуы керек. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.